Alo. Alo, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Qalınız qalay, Serjan? Jaqsız. Qalınız qalay, Serjan? Serjan ağaң jaqsı. Sol sender bargan astarlı haqiqat endi Amerikadagı meni sotqa süyröyün dep jatır. Sotqa berem dey mi? Olar mına bükül jer şarın sol Nazarbayev Tokayevtin jüyesi bükül jer şarına жүрөдү, амири жүрөдү деп сенетин болсо керек. Он билмей ма, түшүнбедим жок, надан ба? Назарбаев Токаевдин мени алде качан соттоп тастаганын, бир эмес үч мәрте кылмыштык иш козгоп, онун биреүүн кыскартып, биреүү менен соттоп, биреүүн илип койганын алар эстимеген ба? Түшүнбөйм. Мүмкін естімеген шығар. Енді түсінбеймін оларды. Ал енді, абир, сендер де сол астарлы ақиқатқа барыпты деп мен ата жұрттың жігіттерінен естідім ғой. Сол бардық. Ал айт енді. Сол енді мен бұларға айтқанмын өткенде, ең алғаш біздің үйге келетін кезде де осындай менің жанымда, менің осы ісіменен айналысып жүрген Гүлжан Таптасын деген қыз бар, Тілек деген жігіт бар, сол екеуі де келеді деп сөйткем. Сөйтіп телефон нөмірін де бергем. Одан бері қарай да ол олармен хабарласпаған, ешқандай айтпады деп. Жаңағы мен барғаннан бастап оларды кіргізбеуге тырысты Тілек пен Гүлжанды. Сонымен мен барынша сол әйтеуір шығып ішке кіргізуге тырыстым, кіргіздім екеуін. Содан кіргізіп Тілек көрермен жаққа отырды. Гүлжанды ғой, сенің әйелің жанына отырғызамыз. Бірінші сен кіресің, екінші әйелің кіреді, үшінші Гүлжан кіреді деп сөйтті. Біз сені баптық, жарайды деп Гүлжанның да мойнына микрофон тағып дайындап сөйтіп қойды. Бірінші рет мен кіріп кеттім, одан әйелім келді, одан Гүлжан жоқ. Гүлжан сол бет кіргізбей қойды, кіргізбей қойды ішке. Тілекті ғой ана қолға ұстайтын микрофон берген, қайта қайта сөйлейін десе кішкене сөйлетеді, өшіріп тастайды, кішкене сөйлетеді, өшіріп тастайды. Солай бізді де жаңағы алды, мені де жаңағы алды. Айтайын десең Қытайдың несін бұрмалап алып жоғалады, басқа жақты сөйлетеді. Ойыңды бөліп, біресе әйеліңе сұрақ қояды, әйеліме біресе өзіме сұрақ қояды. Ойыңды бытыратып быт шыт қып айтқызбай, өзімізді кінәлап жаңағы барынша сол анаяқтағы әлгі жазған комментарийлердің ылғи жаман жерін шығарып қойған ғой жаңағы әлгі. Бүгін біздің берген сұхбаттың әйелім берген сұхбатты да қиып алып тастаған. Әйелім айтқан жаңағы, мен ол жаққа қызымды бірінші Аллаға, екінші қайнатама қайнапама аманаттап тастап кеттім деген ғой. Сөйткен жерін бірақ қиып алып тастағанда тастап кеттім деп тастандырып көрсетіп қойған ғой. Ойбу, тастандырғызып көрсетіп қойған. Сосын бас сауғалап қашып келген қыз адам сияқты қылып көрсетіп қойған. Бас сауғалап өтіп келген, тастап қызын тастап бас сауғалап өтіп келдім деген сияқты қылып көрсетіп тұрған еді. Сондай сөздің бәрін бұрмалап бүтіл сөйтіп тастаған. Телевизордан көрсетті ме ол эфирлеріңді? Көрсеткен жоқ, ертең көрсетеді ғой деймін. Сондай жаңағы әлгі сөйтіп енді өзімізге маған сезілгені сондай. Сол бүтін қиып жаңағы тастандығып өнінгөйін әлгі неке куәліксіз дегенде некесіз деп айтып шықты ғой. Неке куәліксіз дегенде некесіз туған деп бала деп сөйтіп шығарды. Сосын ол жерде және ана ДНК қан сараптамасын Қытай мойындамай отырғандығы, менің некемді тіркемей отырғандығы, қызға сондай документ жасап бермей отырғандығы, оның барлығы айтылған жоқ. Бейне бір
biz bir kılmıskere adam siyaktı. Bizden ömürümüzde, bizden tağdırımızda talqınap çıngağalı. Kıtay jayınca kakbaldı ol. Kıtay jayınca kakbaldı. Jağağalı, menin söyleyelmaydı, neyelimdi jılmalap çıngağı, nege olay, nege bulay, sen kanca okudun, bütül jağağalı basını aylandırıp, menin de jılmalap çıngağı söylettirmeydi o, onun endi kanca jeri kıyıp çıkaradı, jene kanday kıyıp çıkaradı, bilmeyim. Bütül bırmalap, beyne bir algı siz aytkan, jezekşe degen siyaqta, sonday kıyıp çıkarıp otur. Мен анау ең алғаш сенімен сөйлескенде соларға бармай-ақ қоясың ба деп бір аудио жіберіп едім ғой саған. Иә. Артынан жаға өзің барғың келгеннен кейін барсаң бар, өз таңдауың дедім ғой ана соңғы сөйлескенімізде. Сонда мен бір күдігімді айтып едім ғой, бұлардың бүйрегі Қытайға бұрады. Бұлар Қытайды судан тынық сүттен аққып ақтап алғысы келеді бұлар деп айтып едім ғой. Сондай қып отыр ғой. Қытайда Қытай жақ деген айтылған жоқ. Қытай қылмыскер емес, кәдімгі біз қылмыскер болып кеттік қой жерде. Біз қылмыскер адам сияқты тергеліп кеттік. Онда менің әгі айтқаным дәл келіпті. Қытайда мен жоқ, сендер өздерің сауатсыз, сендер надан, ана құжат жасай алмайсыңдар. Сондықтан Қытай өкіметі кінәсіз, ең соңында сендер жаңағы жауыз туған қыздарыңды тастап қашып кетіп қаласыңдар. Иә, сонда айтамын, туған қызды тастап, қашып келген адам сияқты. Әй, сол. Өзде сол. Олардың мақсаты мына Қазақстан өкіметінің Қытай билігінің алдында тілі қысылып, әбден қарызға болып, Қытайға қарсы мәу деп айта алмай отырған әлсіздігін, нашарлығын, соның барлығын жасырып, Қытайды ақтап алу. Сол ғой, бұлардың тапсырма. Сондай болып тұр ғой. Тапсырма түсіп отыр. Өз жерде ол жаңағы Қытай қылмыс істемей, кәдімгі біз қылмыс істеген адам сияқты сұралдық қой елдеш. Ой. Біз қылмыс істеген адам сияқты біздің өмірімізді тергеп кетті. Біз енді бізді ақтап, біздің сөзімізді біз сұрайды екен, бұл қызыңа енді осындай шынайы көмектесеміз. Енді құқығы тапталған азаматтық құқығы тапталған. Ана жақта қызыңның азаматтық құқығы тапталып, ана мен бала екі жақта айырылып, осындай зарлап жүрекесіңдер енді. Біз көмектесеміз. Сен Қазақстан азаматы екенсің. Қазақстан азаматы болсаң да сені көзге ілмей, Қазақстан мемлекетін көзге ілмей, Қытай үкіметі соттапты, лагерге қамапты, жаласыз осындай жараларды жауыпты деп бізді енді сондай ақтайды екен, араша түседі екен, біздің қалымызды біледі екен, сол жақта жатқан баламызға көмектеседі деп ойлады біз. Бірақ олай емес сияқты. Олай емес сияқты. Өйткені ол әрбірісінде шығып отырды. Енді бізге не қылған адвокатта жаңағы әлгі көбінде Динкахан сараптамасында да телевизорға шығармаған ешқандай сосын телевизор сол жерде отырған кезде халықты өзіне қарату үшін біз бұл жұмыспен айналысамыз. Мына қағазда Динка қан сараптамасын Қытай еліне жіберіп, ол жерден біз жаңағы растатып, пешет ұрғызтып, ары қарай апарып, өзіміздің консулдан растатып, сосын алып кеп, осы жақтан сот арқылы біз ала саламыз деп оп оңай көрсетті да. Кәдімгі сол жұмыспен біз айналысып жатырмыз деген сияқты. Мінекей біз бастап кеттік деген сияқты. Мынаны аударттық міне орысшаға деп сөйтіп не қылды ғой. Әмәлиятта оны аудартып жатқан өзім, ақшасын төлеп жатқан өзім. Ал енді сыртқа шыққаннан кейін жаңағы телевизор импер аяқ талпығаннан кейін адвокат не дейді? Менің қолым тимейді. Сол жақта басқа бір оңай жағын қарастырасың ба, інің бар деп едің қойса, ініңменен келетіндей болса, егер ол жағында қарастырып көр, келсе мен бірақ күнде қан сараптамасын жасатып саған әпере саламын деп сөйтеді. Ал енді жаңағы үш жақта отырғанда телевизорға түсірген кезде жаңағы Омарәлі Әдірбек айтты, ой ол інің алып келсе де болады ғой деген кезде менің заңгерім айтқанда, ой ол інісі келсе 6 жасар баланы қайтадан алып кетуге міндетті болады. Дәл айтады, заңгер дұрыс айтады.
сөйтіп айтқанда заңгер міндетті болады. Егер оны алып қалса, ол ана інісі сотталады, қылмыскер болады деп шыққан. Да, халықаралық заң балаларды шетелге апарып өз бетінше тастау, бала сату қылмысын алдын алу үшін бұл халықарада кәмелет жасына толмаған бала шекарадан өткеннен кейін шекарадан қайтуы керек. Соны сөйтіп айтты, ол бұл қылмыс болады деп біз былай бітіреміз деп сөйттің. Ой, ал енді сыртқа шыққан кезде менің өзім айтады. Сол інің арқылы сен алғызсаң, қонаққа шақыртып не қыласың алмайсың ба? Мен мына жақта бір ақ күнде ДНК-ған сараптамасын жасатып, сенің қызың екенін дәлелдейміз да, соныменен бітіре саламыз дейді. Әне жерде халыққа, халықты өзіне көрсетіп алады. Бұл қаратып алады, біз жұмыс жасатып алады, сыртқа шыққанда және жаңағы әлгі өзіңе қарай жұмыс істейді. Ал журналистерде жаңағы жанарда айта бер. Жанар деген қызда жаңа бүгін және қызымда аға жағдай қалай болып жатыр, ана адвокат айтқан бойдан істеңіз. Олар маған адвокат айтқан бойдан істеңіз емес, олардың істеп беруге міндеті ғой. Өздері мені сондай бопсалап, қорқытып шақырды мақұл еді. Ал енді істеп беремін дедім, мақұл. Ол жерде және де соларға барып не қылдық, мейлі болды. Барып енді көмектесет деді. Мен солардың міндеті ғой, ал енді олай емес. Әзір айтады, сіз енді жаңа менің заңгерім қалай айтса, солай істеңіз, енді солай істей беріңіз деп шықты. Жанар деген қыз әлгі маған ызбандап қоқандық жасайтын қыз ба? Иә, соғыз сол. Ол ана видеода бір фотолар бар ма, эфирге шығатын қыз ба, жоқ эфирдің артында жүретін қыз ба? Эфирге шықпайды ғой деймін, жаңағы әлгі бізді келіп тартып сонда жауапты болып сөйтіп алып апарды ғой, сол өткенде әлгі мені де бопсалап сондай не қылған қыз сол. Фамилиясы кім ол Жанардың? Білмейді екен фамилиясын. Жоқ, бізге ол керек болып тұр. Ана Жанардың құжаты, құжаттағы аты жөні, фотосы, видеосы керек болып тұр. Себебі біз оны тұтас осы Еуропа Америка елдеріне шекарадан аттап басқан сәтте қылмыстық іс қозғалатын қылып, Қытайдың жақтасы болған қылып оған үстіне дело тұрғызып қойсақ дейміз де. Содан ол таможнадан түскен сәтте баяғы Қытай компартиясын ақтаушы ретінде жаңағы үстінен қылмыстық іс қозғауға болады. Оның өзі ғана емес, отбасы, күйеуі, бала шағасы бәрі Америкаға келуге, емделуге, бала шағасын оқытуға бәрі қылмысын айырып тастайды. Оны санкция деп атайды. Бұл жалпы Қытайға жұмыс істейтіндердің бәрінің үстінен қозғалады бұл. Бұл қазір мына бұдан ілгері ол тек ірі мәнсаптыларға қолданылды. Енді қазір бұл барған сайын күн тәртіпке еніп келе жатыр. Американың өзінде Қытайды ақтайтын, жақтайтын бәленбай 100 мың адамның жаңағы визасы бекер қылынды. Бұрын виза алып алған ол жылдық. Тек осы бір жылдың алдында бәленбай мың студентінің жаңа кәдімгі заңды ақшасын төлеп қойған контрактпен отырып жоғары оқу орнында оқып жатқан студенттердің сол Қытайдың ақтаушы жақтаушы екендігі білінгеннен ешқандай түсіндірусіз визаларын күшінен жойып тастады. Бітті, оқымайсың ары қарай. Тіпті енді бір жыл оқу бітіргелі отырсаң да оқымайсың. Себебі Қытай билігінің өстіп бүкіл мына халықтық нені пайдаланып халықтық күшті баяғы бәленбай 100 мың адамды өзін ақтайтын жақтайтын қылып сөйлеткізіп мақала жазғызып Қытайдың идеологиясын үгіттеп кеткенін Америка енді біліп жатыр ғой. Сөйтіп оларға қарсы жұмыс жасатты. Біз енді осыны Қазақстанға, яғни Америка Еуропаның сыртында іске асыруға біз кәдімгі құлшынып жатырмыз. Сөйтіп Қытайды ақтайтын жақтайтын, Қытайдың мүддесі үшін жұмыс істейтіндерге бүкіл Еуропа Американың, Жапония, Кореяның, батыс елдерінің есігін жабық қылу, виза бергізбеу, екіншісі визасы бар жағдайда күшін жойғызту, бала шағасы оқып жатса, ондайлардың бәрін жаңағы бала шағасының оқуынан қуып, жай еліне қайтару. Тіпті ауырларын мысалы, Қытайға адал беріліп жұмыс істейтін ауыр, жүйелі мақсатты түрде жұмыс істегендердің үстінен қылмыстық іс қозғату. Біздің ендігі мақсатымыз осы, себебі бұл іске асты. Сондықтан сондай өзіңе кім қысым жасайды, кім
Kıtay'dan korluk körüp oturgan sağan kim karşı jumuş jasasa demek ol Kıtay'dan adamı boluğu bek mümkün. Sonduktan özüne sağan karşı seni misalı kiyembi korkutsa, polisiye korkutsa, akim sağan kısım jasasa, öz-özünen belgisiz forma kiyen, forma kiymeyen adamlar kokonloku jasasa, жаңағындай журналист атын атанған анығында басқа да мақсатта жұмыс істейтін адамдар саған қандай да бір қоқонлық қорқыту, үркіту, сотқа сүйреу, айыппұл, ақша, немесе сен абайласаңшы, тыныш тұрсаңшы деген сияқты сөздер айтса, бұның барлығы саған жасалған қысым. Ол кезде біз Абердің құқығы Қытай тараптан отбасы бойынша бір тапталып отыр. Kızın 6-7 yıl көре алмай bir құқы тапталып отыр, Қазақстанда қысым құшырап отыр деп халықараның назарына аударамыз. Бұл жерде де түйін осындай. Онда түсінікті болды әт деген ая. Бұлардың бір есептен абер бұл да қайырлы болды. Алланың әрі ісінде бір қайыр бар. Бұлардың да бетпердесінің ашылғаны керек болды. Bular Kıtay'da Kazaklar korluk görüp jatkan 2016'dan beri bular Kıtay takırıbı tural jazbaydı, kötörmeydi, aytpaydı. Kazakstan'da aŋırap jürgen kançama tiri jetim, tiri jesir var, olar tural aytpaydı. Aşşalaŋaş kılgan jamba kalmagan takırıptardı kötörüŋdör dep bayağıda tağı bir telarnalarga barganbız. Siz osunday köp närse kötörüsüz goy osu koğamdagı. Mınalar tipte mine dalada kaldı, aŋırap kaldı. Үйсіз күйсіз қалды, осыны көтеріңізші дедік, ондайды көтермейді. Енді аяқ астынан осы тақырыпты көтергенде мен ішімді жиып қалған, мыналардың не мақсаты бар екен деп. Сөйтіп тілекпен Гүлжанға да сөз бермей қойды деші анығында. Ол Гүлжанды деген ішіне кіргізбей қойды, мүлдем кіргізбей қойды, тілекті қой, микрофон беріп қойған, микрофон қайта-қайта құлыптап тастап отыр, сөйлеткізбей. Sonda bütün koldan oyun jasap otur qoy jaŋağalga. Dina tölüp bergende jaŋağalga mağan soŋında suraq qoydı. Osınday bizge bugüsü senbeytin siyaqtı. Endi qarap körsök sendiŋiz ba dep. Endi qarap tursam endi chaqırğanına qarap turıp bir aittim men endi. Sengen siyaqtı men endi. Qazir senip turmun dep söyittim. Al endi qarasaŋız uyga kep jaŋağınday talqılap жаңағындай нелер неғылатын болсаң мүмкін емес. Сен ылғи минус, ылғи сенің жаңағалғы жаман жағыңды қалыққа көрсетіп жатыр ғой, қалыққа солай етіп көр. Менің сонда бір екінен бар қызым ар жақта шырылдап қалды. Соған жете алмай жүрген бір әкемін, одан басқа менің нем бар бұл жерде? Қайта маған көмектесіп, шынайы жанашыған болса, маған менің айыбымды ашпай қайта мені көмектесіп маған сүйеу болатын нелері бар ғой бұларсаңшы. Одан арман итеріп сен өзің құлақ алып тұрған өзің қайғырып жылап еңіреп жүрсең ары қарай итеріп құлатып етпекші сияқты адамға жаңағы біртүрлі рухани жақтан қысым түсіріп жатыр ғой бұларсаңшы. Қабір осы әйелімнің де айта бер. Біз қорланған бізді оның үстіне кәдімгі бір қорлаған сияқты рухани жақтан да бір сөздері былай несі мынаяқтағы сөзіне ұқсамайды да. Қарасаң халыққа әп әдемі көмектесіп жатқан адам сияқты сезіледі, былай қарасаң мүмкін емес. Астарында осы тура бізді ішіп жеп өліп қоя жақтап кәдімгі бір қылмыскер адам сияқты бізді. Ол Қытай деген жайынша қақпа алды бұлар. Бізді тергеп кетті ғой, біздің өмірімізді, біздің тағдырымызды. Ана жақта қызымыз ол бір жайынша қақ болды, кәдімгі бір қылмыскер адам сияқты. Содан бері қарай әзір әйелім де келгелі бері қарай ешқандай бір көңіл күйде жоқ, жылап әуелі ең аяғы бүйтіп өмір сүрген өліп қалам, өлемін деп жаңағы сондай не қылып жатыр. Қарасаңыз бұл не болды? Сонда бізге көмектеспек түгіл бізді кәдімгі бір атақ абыройымызды жүр дайып бір не сияқты қып шығар. Бұл не сұмдық сонда? Әйеліңмен сөйлесуге бола ма, Абир? Қазір болады.
Onda әйелмен де сөйлесе екен. Әйел заты сезімтал да ғой біз еркектерге қарағанда. Еркектер мысалы 10-20 нәрсені байқасақ, әйелдер одан жоғары көбіне 50-60% артық көреді сезімтал. Сәмесірін аға. Амансың байналайын. Қалайсыз? Жақсы, жақсы. Өздерің қалайсыңдар? Өзім сол кешеге менің барғаным. Дауыс естілмей кетті мынау. Бір дауыс жақсы. Мына сигнал жақсы ұстайтын жерге шығасыңдар ма? А, енді дұрыс болды. Енді дұрыс болды. Жарайды. Көңіл күйім жоқ дейсің бе? Естіліп тұр. Көңіл күйге не болды? Жоқ, мына дауыс естілмей кетті. Жаңағы ту баста сөйлескен жер қай жер еді? Сол жерде сендерде екі туған деп айтып, сендерге бүткен менің ұшағым көрсетті. Мына дауыс жаңа бір жерден жылжып кеттіңдер ма, бір жерден қозғалып кеттіңдер ма? Мына сигнал ұстамай қалды. Алло, дауыстарың үзіліп-үзіліп естіліп жатыр. Жаңағы ту баста сөйлескен жер қай жер еді? Соған қойып-қойып сол жерге бір биікке терезенің алдына қойып-қойып сөйлесесіңдер ме? Алло. Алло. Жаңағы бірінші тұнық естілген жер қайсы бөлме? Со бөлмеде сөйлесіңдерші. Мынау қазір дауыстарың үзіліп үзіліп кетті. Сол жерде тұрсыңдар ма? Сол жерде тұр. Алло. Өшіріп қайта қосайықшы онда. Өшіріп қайта қосайық. Мен ана екінші телефонға соғайын сендерге. Екінші телефонға соғайын. Алло. А, енді жақсы естілді. Амансың ба? Жақсы ба? Ал енді басынан айтайық. Есіңіз кеше эфирге барғанбыз ба? Астарлы ақиқат дегенге. Ол астарлы ақиқат емес, қаралаушы ақиқат екен. Ойбой. Соған көзім жетті мен барып. Аты затына сай емес. Адамның сол кемшілігін айтатын. Мен Қытайда бір қорлық көріп келгенмін. 2019-да әлі. Бір жаққа келіп тағы да қорланып отырмын. Баланы некесіз туған деп айтады дей ма? А? Баланы некесіз туған деп айтты дей ма? Иә, баланың некесіз туылған деп. Алдында осы 2022-де бір ана сол жақтан сақшылар арқылы бір қағаз берген, бізге жіберген болатынша. Мысалы шошылдың аламыз деп жіберген қағаз болатын, соған біз қол қойып қайтадан жолдап бергенбіз. Сол қағазды көрсете берді қайта қайта ше. Ана менің таңба басқан қағаздарым мүлде жайынша қалды. Сараптамасы. Сен де қалды. Бірден айтайын десең, өздер ақылдасып алған ба, әйтеуір бірінен кейін бірі сөйлеп сөз бермей қойды. Сөйтіп қорланып қайттық. Ой, ой. Қазір дейін
2018'de kim kaçış buldu? 5. ayda. 2019 ayda şişim kaçış buldu. İman da mısın? Kız. Odan kızımdı. Atamdarga barıp amanattap kaytarda kelip alıp gidemiz dep tasıp kaldırıp gittik. Sonday ağır kaygılarды kötürüp jürmün. Жүрдүгү тагы да сөз эстеп, бүгүн дуйум элдин алдында менин абройумду төгүп. Ой-ой. Сөйтүп жатыр. Бекер ак барган экенсиңдер аларга. Сол бекер баттык деп азыр өкүнүп, өкүнүшүмдү өзүгүм өртөлүп отур. Бул калкара заңында да кай жерге батса да ана мен баланын укугун коргоо тийисти. Bunlar korkau emes tipti karılıp meni bizdi kınalı ekendigin çıkardı. Kıtaydan daren kelgem 2019'da pasportumdu tartıp alıp kılmıştısın sen dep. Oy pıray. Ana jerde bir uzakka kelip tağı da ana jerde oturgan mamandar Kıtay tuuralı birdeñe biletindir mi eken? Bir ekeu durus söyledi, kalgandar durus söylegen jok. Özüme şarttasıp kayta kayta surak koya berdi. Men aynında ayta bergen kezde ana kızımnın sınıfın turalı söylese başka jakka burmalap alıp ketedi emes pa. Söyletpey koydu mülde, bırak etka söyley algan jokpuz şuna kerek. Sodan söyley almagandığım üçin tura özögüm örtenip tura. Alla biledi. Al bular sendir menin azır men efirge çakırdan burun bular sendir men sol wädenin bärin berip çakırdı emes ta kızlaryñ da kep beretin bop ya wäde berip çakırgan go sendir azamattık nemelerimdi korgaymız en birinci men aytqam os men ayıl zatımın menin azamattığım misalı korgalu kerek dep söytken o şatağı joq mäsele joq bol korgaymız kızın tural taqırıp aytamız degen Brian tural birde bir taqırıp айтылган жок бул жерде. Биздин де айткан сөздөрүбүздүн баарын кыйып алып тастапты. Өңкөй минус кеткен жерлерин чыгарып койгон. Телевизордон көрсөттү ма? Телевизордо көрсөткөн көрсөтпөгөнүн билмейм, айтып YouTube'ка чыгарган жок кой, бүгүн чыгарабыз деп айтыпты го. Айтып сол эфирге түшүрүп жаткандын өзүндө сендерди сөйлөтпөй зыкыларыңды чыгарды деш. Ия. Ана кимге абирге айтчы ана баланы башка бөлмөгө алып кетсин. Мына жерде мынаны запис алып отурмун го, дыбысты жазып алып отурмун. Мына калык тыңдаган калыктын мазасы кетеди. Жарайт. Немесе башка үлкөндөү бала болсо, баланы сыртка ойнотуп тура турса. Жарайт. Ал энди дурус болду я. Энди. Ал мен бир аллага тапшырдым. Не истейм? Ой, ой, булар агы Кытай менен сөйлөсөмүз, кызыңды акеп беремиз дегени бекер болду де. Бәрү өтүрүп, бурмалап-бурмалап сөйлөтпөйдү. Башка бир бөлмөгө апарып, Гүлжандар бәрибиз отурганбыз, не депдат. Сөйлөсүп, чай сөйлөсүп отурганда сөмүн жагына карап калсам, эмне экранга тартып отур экенчи, баарын түшүрүп отур экен. Ол сонда эмне кылгандар? Бөлүп чыккандан кийин бизди башка мынау не кылып дабыс үзүлө берди кайта кайта. Биз жасатып бере саламыз. Ички иштер, сырткы иштер министрлигине мен кабарласып койдум. Tokta mına daos üzülüp üzülüp abden zıkımız gitti. Mına ne qıp durus estilmey gitti? Sendir jaqta 10 qoy, tüngü 10 qoy qazir. Daos üzülüp jatır qayta qayta. Alo. Estilip turma meniñ daosım? Alo. Meniñ daosım. Vallahi ana bir terezege koyup koyup ba bir biyikke bitip kotorup turup söylesötün bar ma? Men telefonuma bir nese bakıp kaldı o saytı bu. Emdi şarkı ayırlar. Sizin nasıl esilip duru? Ha, endi seniki de jaksı esilip. Esilip duru ha? Ha, boldu onda.
Енді дұрыс болды. Енді дұрыс болды. Со қозғалмай, жылжымай, сол жерде тұрып сөйлесу керек екен. Сендер қай ауылда тұрасыңдар? Алло. Сендер қайсы ауылда тұрасыңдар? Ай, құдай, ай. Мына су жаңа, жаңа Қазақстанның интернетінің сиқосы. Дамыған өскен өркен деген әлемде мұнай мен газға бай. Енді дұрыс болды. Сөйлей беріңіз, енді дұрыс болды. Аха. Ал телефонда жақсы болмай жатыр, әйтеуір сигнал. Мен сендерге бір нәрсені айтайын. Мына сендер Қытайдың әк TikTok-ын қолданады екенсіңдер. Өткенде екі рет сол күйеуің TikTok арқылы видео жіберген. Сол ана видеоның астында TikTok деген жазуы бар екен. Негізі TikTok-тың сілтемесі емес, бірақ қалай екен сол видеоның астында TikTok деген жазуы бар екен. Сол TikTok арқылы түсірген ба, TikTok-тан түсіріп алған ба? Сол екі реткі видеоны алғанда да менің iPhone-ым екі рет қатып қалды. Өшіппей қалды. Ол екеуінің арасы мөлшермен бір апта өтіп кетті. Сол сендердің телефондарыңда ана TikTok-тың вирусы бар екен. Ол сендердің сол видеоны жіберген менікенді бізде арнайы антивирустық бағдарлама бар. Соның өзінде телефонымызды жаңа қатырып, телефон істемей, өшпей, кнопкасы басылмай, өз өзінен экранның бір жері көрініп, бір жері көрінбей сапсау телефон. Сөйтіп одан сөйтіп барып нет. Анау TikTok деген шпиондық бағдарлама. Ол TikTok-ты тек қана TikTok пен WeChat, Weixin қолданылған телефон бөлек болу керек. Реал өмірде өздерін қолданатын телефон бөлек болу керек. WeChat, Weixin, TikTok-ты қолданбасаң Қытайдағы бала шағаңмен сөйлесе алмайсың. Ол да қиын. Бірақ WeChat-ы бар, яғни Weixin-ы бар, TikTok-ы бар телефонды өздерің ел жұртпен хабарласатын WhatsApp-ы бар, мына жүрген тұрғанда алып жүретін телефонмен қолдансаңдар, ол сендердің кіммен сөйлестің, неге қойдың, қайда бардың, бәрін жазып алып, аудио мейлі телефонның ашулы болсын, қосулы болсын, бәрін жазып алып, Қытайдың арнайы шпиондық базасына жіберіп отырады. Ол Қытайдың шпиондық программасы. Сендердің видеоларың, фотоларың, қай жерге бардың, көк базарға бардың, қай жерге барып лағмен жедің, мешітке бардың, бодан кімге бардың, қай туысыңа бардың, кімнің үйінде қанша уақыт шай іштің, сол өсегің әңгімең бәрін жазып алады. Телефоның моншаға кірсең, моншадағы бүкіл видео фотоңды түсіріп алып, ол шар шұрқ етіп білдіріп түсірмейді, өзі бәрін түсіріп отырады. Жасырын сөйтіп оның бәрін Қытайдың серверіне жіберіп береді. Сондықтан TikTok, WeChat, Weixin-ді қолданған телефоның бөлек болу керек. Оған бөлек VPN программа қосу керек, қай адрестен шығып отырғанын көрсетпейтін. Ол телефонды жай кезде пайдаланбау керек. Өшіріп, бәленбай қабат жаңағы матамен, жастықпен орап, өшіріп тастап, чемоданның терең түкпіріне тығу керек, былайғы дауысты ести алмайтын қып. Содан оны тек Қытайдағы туысыңмен хабарласатын кезде ғана алып шығып, сол сәтте ғана сөйлесіп, айтарыңды айтып, жіберетін жіберіп боп, қайтадан өшіріп, бәленбай қабат көрпемен орап, оны қайтадан тығып тастау керек. Оны қолданғанда қайсы әдірістен шыққаныңды жасыру үшін VPN деген программа қолдану керек. Ал қазір мына сендердің бүкіл сөйлескенің, менімен сөйлескендерің, бәрі жүрген тұрғаның түгі, бәрін Қытай көріп біліп отыр. Ол шпиондық бағдарлама, ол бір сомдық керемет ғылым асқандықтан емес, оны кез келген политех тауысқан IT-ден сауаты бар студент те жасай алады ондайды. Себебі сенің телефоның TikTok-қа жалғанғанда TikTok-тың серверіне қосылып жалғанып отырады. Ол сервер ана TikTok арқылы сенің камераңды қоса алады, микрофоныңды қоса алады, фотоаппаратыңды қоса алады. Сені қай жерде тұрғаныңды жаңағы спутник арқылы орныңды біле алады. Ол қарапайым нәрсе. Өте қарапайым нәрсе. Ал енді ана жерде Омар әлі Әділбек деген бір қазақ отырды дей ма? Иә. Бір ең кіші сары қазақ, Қытайдың қазағы. Иә.
Sonda bular Omar Ali Adilbek'te Kıtay meselesinin mamanı deyip çakırıp oturma sonda? Kazak ұлттық немесінің бастығы деді ғой әйтеуір сөйтіп таныстырды Онда қазақ қауымдастығының бастығы дей ма біткен екен онда. Онда тапқан адамдар Омар Әли Әділбек болса, онда өздері де сол Омар Әли Әділбекпен бір көзқарастағылар болып тұр ғой. Омар Әли Әділбек деген Қытайдың екінші категориядағы шпиондық мекемесі, Қытай бірлік сабы деген мекеменің ресми тіркелген мүшесі, Пекин қаласы атынан Қытайдың халық құрылтайының мүшесі, оны өздері жариялаған. Ал шетелдегі Қазақстанда Қытай диаспорасы ұйымының жетекшісі және құрушысы. Ал бұл Қытай диаспорасы ұйымы деген Қытайдың екінші категориядағы шпиондық барлау қызметін істейтін бірлік сап деген, Қытайша Тоңжанбу деген, орысша Единая фронт деген, ағылшынша United фронт деген, Қытайша Тонги Джаншанбу, бірлікке келген соғыс шебі деген мекеменің ресми тіркелген мүшесі. Бұл Қытайдың екінші категориядағы мемлекеттік шпиондық барлау, бақылау, тыңшылық мекемесі. Ол былайша айтқанда қолында таңбасы бар Қытайдың иті, сары машкат, сары тазысы ол. Сол енді келіп өзін өзі Қытайдың диаспорасы деген тыңшыны Қазақстандағы дүниежүзі қазақ қауымдастығы Алматы бөлімінің бастығы қылып қойған ғой. Яғни дүниежүзі қазақ қауымдастығын дүниежүзі Қытай қауымдастығы басқарып отыр деген сөз. Көрдің ба мына сұрқиялықты? Ал енді соны Қытай мәселесінің маманы қып жаңағы астарлы ақиқат шақырған болса, онда олардың ақиқатының астары да білініп қалды. Қандай ақиқат айтатыны. Түсінікті болды онда. Иә, сол біз енді ол жағынан білмейміз ғой көп нәрсені. Біз осы Сендер білмейтіндерді білмейсіңдер, иә? пайдаланып отыр ғой әзір. Сонда мынау соны енді не істейміз? сендердің заңды некелеріңді Қытай өкіметі тіркемей қойғанын оны айтқызбады, иә? Айтқызбады, сөйлетпеді. Жоқ, Қытайдың Нені саясаттары жеңіл, әзір паспорт жасалып жатыр ғой, өздерің барсаңдар деп сөйтіп бір сөйлеп отыр. Ой, сендер барсаңдар Ондай жеңіл қамаласыңдар нәрсе ғой. қайда ол? Сол ғой, біз барсақ бастап ұстап қалдық ғой. Онсыз да сенің күйеуіңді қамады емес болар Қытайдағы кезінде, Қазақстан азаматы екеніне қарамастан. Иә, сөйткен ғой. Мені де оңдырмайды ол. Мен де кететін кезімде қамалмасам да паспортымды тартып алып, азаматтығымды, шымпанжымды алып алып, бірдеңе Бермей. шейін сөйтіп жүрді ғой. Сен Одан кейін апарып бөлек бөлмеге сұраққа тартып, мен сен кетесің, сен соттаймыз дей ма, сен мықты болсаң сотта дедім мен. Сол Бегімнұр деген сақшы ғой, сол мені сұраққа тартқан. Мықты болсаң соттап жібер дедім, мен қылмысым жоқ. Сөйтіп айттым да, сонан кейін кетіп қалдым, ертең тағы да кел деді. Бұлар мені алдап шақыртқан ғой, сол Раяның жұмысын мен бітіргелі жатырмыз, дереу кел дегеннен кейін барсам, сол сен не Қытайдың несін, Чунгоның құпиялығын қайдан білесің деп бүткіл телефонымызды тексеріп отыратын емес па? Сол кезде ғана білгем ғой мен телефон тексеріліп отыратын. Телефоннан көріп біліп, маған сол сотталасың деп телефонымды алып алып, әйтеуір сол кететін кезде де әрең алып әйтеуір кеткен болатынмын осылай. Одан кейін Күйеуің ана Қытайдың бар лагеріне қамалып шыққаннан кейін қанша уақыттан кейін саған паспорт берді? Мен осы 2016 жетінші айдың ішінде паспортым бар болатын ол кезде, жасатып алғанмын ғой мен. Бірақ сол виза несі тоқтап кетіп, ол кезде виза ашпай қойған ше, виза тоқтап кеткеннен кейін ашылмай қалып қалады телефон. Айдеймін деймін ше, паспортым ашылмай. Содан Қытайға ана өзіміздің күніш жаққа барғаннан кейін паспорт деген жиналып жатыр екен. Сол кезде анам айтты ше, паспортымды жинап жатыр екен, біз де бердік, сен де бер деп. Сөйтіп айтқаннан кейін мен паспортымды апарып бергенмін ғой.
тапсырып бердим. Кейин ала алмай 2019 9 айда арен алдым гой. 3 жылдан кийин. Акча берип жүрүп, я. Бир жагынан кызымдын эмнеси жок, сол жумуштар мен көп деген кыйынчылыктарды көрдүм Кытайда жүргөн кезде. Бир паспортту кайтадан алуу үчүн 3 жыл убакыт кетти деш. Я, 3 жыл убакыт кетти гой. Барам бермейди. Эртең кел, бүрсү күнү кел. Бул жерде деген кысып жаткан кез гой. 2017, 2018, 2019 деген. Адамдар деген үркөп. Көшөдөн сакшынын машинеси юласа тура деген жүгүрүп чыгабыз көшөгө. Жындардан уксап, колумузга таягыбызды алып. Сондай кылып уштаган гой. Ол ана өкмөттүн буйругу гой, таяк алып жүгүрүп чык деген, э? Ия, таяк алып жүгүрүп чыгабыз, аптен зарени басып болгон гой. Кеше сол ана эфирге барганда. Ана абир баланы башка бөлмөгө ойнотуп турсуңчу. Көргөн кезде өзүм менен өзүм чоошуп, эмне айтарымды билмей калдым гой, башасын басым айланып. Мен сондай жакылдык нерседен катты коркуп калгам ана машинаданчы. Өткөн мен машинемен келип, сакшынын машинеси менен юлаттырып акеп, үйгө келип алып кеткен гой мени. Сиз аны буздуң деп. Ал жактагы казактардын тагдыры солай. Баштарына ауыр күн түнүп тур. Сакшылардан коркат, кылаягы эсиктин күзөтчүнүн өзү де солар соттай ала укугу бар. Ой-ой. Биз Кытайда жүргөндө адам көргөн жок биздер. Сондай сөйтүп, сондай эзгиге ушурап келген Рухани жактан. Мен ана жактан чык деп көрсөтүп койсо, башка жагынан айланып чыгып кеткем гой. Эсим адасып жүрүп. Мени бирөө соттайтындай адам өлтүргөн адам секилди өз өзүмөн жүрөгүм тасылдап сөйтүп чыгатын кезге чыкканда эфирге чыгатын кездеши. Сол аттан коркуп турган гой мен. Аналардын адамдын жүрөгү сезет, ана сумурайлардын сендерге жаулык истегели отурганын жүрөгүң сезип тур го. Аналардын боюндагы шайтанды жүрөктөрүң сезип тур. Мына зулум адамдар, жаман адамдар өнө боюн шайтан кеулеп, шайтан керинеп кеткен адамдардан мына ийманы бар адамдар сөйтүп жакындаганда сезет сөйтүп. Менин өз өмүр тажрыйбамда бар. Сондай Кудайдан безген адамдар, шайтандын сериги болгон адамдарды көргөн кезде денем катты жайсызданат. Катты жайсызданат. Ону жүрөк сезет ал. Алла сездиртет аны. Ал аны бир Кудайдын сүйүктүү кулдары, жүрөгүндө ийманы бар, жумсак, таква, адал, ак көңүл адамдар мен сөйлөшкөндө балкып өнө боюң босап, ал жыйналыстан кеткин келмей, ал кисиден айрылгын келмей сөйтүп жаксы көрүп турасың. Ал жанагындай адамдарды көргөндө өнө боюң титиркенип, мазаң кетип турат. Себеби ал жерде тылсым заттар бар, жаратуучу Алланын өзү гана билетин, биз билмейтин тылсым заттар бар. Оларда иблис турат, торуулдап айналасын. Шайтандар оларга күч берет, кутуртат олардын. Олардын жүрөгүнөн Алла жанагы жумсактыкты, мээримдикти, махабатты, иманды алып койгон. Ону жанагы жүрөгүндө Кудайдын берген ийманы бар адамдар ону сезет. Дене түшүркөнөт. Себеби ону мен отурган турганың үчүн, сөйлөшкөнүң үчүн эртең ахиретте суракка бересиң. Сонун мен сен бален сагат бирге болсуң, со кезде не көрдүң, не айттың? Сен оган акыйкатты жеткиздиң бе дейт. Сонун бәрі адамның жанын коркутат. Себеби жан мәңгілік, жан өлмейт. Жан сонун бәріне, ай мына Кудайдын каргыс тийген мына пенде мен бирге турганым үчүн эртең суракка алынатын болдум го деп жан коркат. Адамның ондайлардан шошитын себеп содан болот. Жаксы. Мен бир Азрейл көргөндөй болуп кеттим го, айтып өз өзүмөн турат тиркен. Азрейлге уксатпы? Азрейл ал Алланын сүйүктүү периштеси, төрт үлкөн периштенин биреуи. Ол тек Алланын амирин орундоочу. Ал булар лагнет карыз. Шайтандар го булар, шайтан. Азрейл деген периште го ал. Ол амир орундоочу периште гана ал. Алланын амирин. Коркпа. Себеби бүкүл халкаралык коомдастык артыңда, акыйкат сендер жакта.
Bunlar sol meyli birliktin tapsırması mı, yok Kıtay'dın elçiliğinin tapsırmasını orında otur mu, yok elgi Kıtay'dın basıbaylı yiğiti, Kıtay'dın tazısı Omaralı Adilbek'tin akşasını alıp sonun tapsırmasını orında otur mu? Bunlar senderde halka süykümsüz görsететin maksatlar bolsa da ol maksatlarına jete almaydı. Kazir bükül dünya yüzü halkı, onun içinde Kazakistan'ın halkı Kıtay'dın zulümdüğün bilip boldı. Kıtay'dın Kazak'a yasağan zulümdüğün bilip boldı. Senderden hukukların taptalgan Kazaksındar. Küyüğün Kazakistan azamatı bola tura Kazak hükümeti korgamay. Kıtay Kazak hükümetin közge ilmey onu Kıtay'da kamagan adam. Küyüğün Kazakistan azamatı sen Kıtay azamatı bola tura iki Kazak Kıtay'da nekelerinde tirke almagan adamsın. Bәленбайның Кытай азаматының некесі Қазақстанда тіркеліп жатыр. Бірақ Кытай бұндай халықаралық некені тіркемейді. Заң бойынша тіркеу керек еді. Заң бойынша тіркеу керек. Себебі басқа қаншама қазақтар бұрын ел аман жұрттынышта тіркететін. Одан кейін туған балаларыңа құжат бермей, құжатсыз жүрді. Өткенде Американың медиасына шыққаннан кейін ғана құжатсыз жүрген балаларың Раяна құжаттанды. Жаңағы жеке куәлік жасалды. Оның өзінде оны Абердің інісінің баласы қып құжат жасап отыр. Міне өз қызыңды өзің көре алмағаныңа міне 6-7 жыл болды. Осыдан артық құқық тапталу бар ма? Мысалы сені қайта қайта соттаймыз деп қорқытып үркітіп қамап жаңағы құжатыңның өзін 3 жыл бермей қоюы міне әке мен бала ана мен бала міне тірдей айырылып отырсыңдар міне 6-7 жыл. Иә сол. Ата-аналарыңды көре алмай отырсыңдар мысалы, жете алмай, олар Қазақстанға келе алмай, сендер бара алмай отырсыңдар. Бұның барлығы зұлымдық. Ел аман жұрт тыныш болса, қазір міне Америкада деген күніне бәленбай 100 Қытайдың ұшағы кеп қонады күніне. Мына Нью-Йоркында қаптаған Қытай деген өріп жүр. Көшеде кезігіп сұраймыз. Әй, сендердің паспорттарыңа тиім жоқ па десек, жоқ дейді. Олар емін еркін келіп әшейін. Осы жақта тойлап қайтатын болса қайтып жүр. Ал қазақтарды құлғысап ұстап жібермей отыр. Міне бұл Қытайдың зұлымдығы. Адамды құқықты таптау. Бұл астарлы ақиқат сендерді халыққа жаман көрсетем десе де көрсете алмайды. Одан уайымдама, қарындасым, айналайын, уайымдама. Олар жаман көрсетті деп сен халықтың алдында жаман көрінбейсің. Себебі осы аудио видеоның бәрін біз жариялаймыз. Біздің көріліміміз олардікінен бәленесе жоғары. Біздің бір арнаның өзін 20-30 арна көшіріп таратады біздікінде. Бүкіл әлеуметтік желіде біздің видеомыз толып тұр. Біз бұны жазамыз, аударамыз. Егер олар сендерді шынында да сол өз Қытайды ақтап сендерді кінәлап шығаратын болса, Қазақстанның мемлекеттік медиасы Қытайдан қорлық көрген қазақтарды қаралап жатыр деп біз халықаралық ақпаратты шу өткіземіз. Егер оларға жан керек болса, сендерді оң қырынан көрсету керек. Егер жан керек болмаса, біз сол телеканалдың басшысы, соны жүргізген журналистер бәріне санкция салғызамыз. Ол телеканалының басшысы деген бүкіл Еуропа Америкадан үй сатып алып отырған дөкей, оған 100% сенімдімін. Оның үйлерін ақшасын мұздатып тастауға мүмкіндік бар. Сондықтан олардың қылмысы ашыла түссін. Тіпті олар сендерді ашық эфирде сендерді қараласа да мізбақпаңдар, оған бола уайымдамаңдар, қорықпаңдар, шошымаңдар, басқалардың көзқарасына бола сендер онымен санаспаңдар. Сендер қорлық көрушісіңдер, құқыларың тапталушылар. Сондықтан сендер кінәсізсіңдер. Оған бола жылама, уайымдама, өмірден түңілме. Сендер де Америка қолдап отыр, бүкіл дүние жүзі қолдап отыр. Бүкіл дүние жүзі біледі Қытайда қазір қазақтардың қандай азапты өмір сүріп жатқандығын. Сондықтан ол сендердің кінәлерің емес. Оны бір қорлық көрген сияқты сезінбеңдер. Бұл күрес. Бұл күрес. Бұл күрес енді сендер діндар азаматсыңдар, пайғамбарымыздың басынан өткен күрес. Бұл бүкіл пайғамбар атаулы көрген күрес. Мұса күресті, перғауыммен күресті. Мұса да төңкерісшіл болды, Мұса да оппозиция болды. Перғауын патша Мұсаны және оның халқын құлданғысы келді. Құдайды жоқ деп перғауынды құдай деп ата деді. Ал перғауынды құдай деуге Мұса келіскен жоқ.
Перғауын Мұсаны 174-ші баппен соттады. Қазақстан мені 174-ші баппен соттады, былайша айтқанда. Сол патшаға, зұлымдыққа Мұса пайғамбар қарсы тұрып, ол пайғамбарлық міндетін атқарды. Міне, Иса пайғамбар да сол. Оны Рим империясы өлтірмекші болды. Рим империясы оны сатқындар сатты. Оның қасындағы өзінің апостолы, өзінің сахабасы сатты. Оны İsa пайғамбар біліп отырды, солай болатын тағдырын біліп отырды. Ол да сол билікке қарсы халықты ақиқатқа шақырып күрес жасады. Ал соңғы пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва салам, ол кісі де өзінің отаны Меккеден кетуге мәжбүр болды. Өзінің отаны туған жері Меккені тастап, жат жерге Мединеге кетті. Міне соны хиджра дейді. Сендер де хиджра жасадыңдар. Неге? Өзіңнің туған жеріңде қиындық көрдің, қорлық көрдің, дініңді ұстай алмадың, құлшылығыңды жасай алмадың. Осы тағдырды Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи ва саламның басына жазған кезде Алла соны бізге үлгі қылып көрсетіп отырып, пайғамбардың хиджра жасауы бізге үлгі, себебі ақиқат үшін күресті, өз отанында ақиқатты тіктей алмағанда отанынан жат жерге кетуге мәжбүр болды. Бірақ ол кісі күресін тоқтатқан жоқ. Мединеде жақсы өмірге келдім деп тыныш отырған жоқ. Алланың ақиқатын жеткізді, күресті жасады. Ең соңында қайтадан барып отанын алды және отанында ақиқат орнатты. Міне, Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи ва саламның өмірі бізге үлгі. Ол кісі де зұлым билікпен, көп құдайшылдармен, құдайсыздармен күресті, зұлымдармен күресті, біз де зұлымдармен күресуге тиіспіз. Бұл Алланың бізге жазған сынағы. Сондықтан оған бұны жылама, қарындасым айналайын, жылама. Қайғырма, күйеуің де оған бұны түңілмесін. 100 адам келіп сендерге күніне 100 мәрте көздеріңе шұқып кетсе, күліп тұрыңдар. Себебі сендер Алланың сынағын көріп отырсыңдар. Себебі сендер ақиқат үшін күресіп жатсыңдар. Міне, егер сендер күреспей, ана қыз болды, Құдайдың жазғаны сол қалды сол жақта десеңдер, Құдайдың қарғысына қалатын едіңдер. Сынақтан жалтарушы болатын едіңдер. Құдайдың сынағына қарсы тұрушы болатын едіңдер. Сендер күресіп жатсыңдар. Құдай сынақ тапсырды, сынаққа жауап іздеп жатсыңдар. Сендер Алланың алдында дәрежелерің өсіп жатыр. Сондықтан бұны қиындық деп білмеңдер. Мұхаммед пайғамбарға ең алғаш саллаллаху алейхи ва саламға уахи түскенде Хадиша анамыз оны нағашысын ертіп барады. Сонда білімді бұрынғы кітап иелерінің кітаптарын оқыған кісі айтады. Әттең дейді, сені халқың тас алып артыңнан қуғанда мен сенің қасыңда бола алмайтын болғаным ай деп айтады. Көрдің бе? Сонда пайғамбар таңырқап, мен Құдайдың пайғамбары болсам, мен халқым ақиқат жеткізсем, халқым мені тас алып артымнан қуа ма дегенде, иә солай деген. Барлық ақиқат солай келеді деген. Міне осы пайғамбарлардың өмірін неге айтып отырмыз? Барлық ақиқат күреспен келеді. Құдай осы қиындыққа толы пайғамбарлардың өмірін көрсету арқылы бізге ақиқат үшін күресуді үйретіп отыр. Құдайдың тапсырмасы бұл. Сондықтан мына кейбір адасқан діни ағымдардың, мына биліктің сойылын соғатын адасқан діни ағымдардың тәубе шүкірде күреспе, басыңа келгеннің бәріне үндемей көн деген, ол қарекетсіздік, күрессіздік, ол Құдайдың заңына қайшы. Мына сабыр қылыңдар деген сөз, ол қандайға сабыр? Ол сабыр қыл деген сөз, ол да ақиқаттың сөзі, бірақ зұлымдыққа күреспе дегенді білдірмеу керек. Біздің қазіргі мына сектанттар, адасқан ағымдар сабыр қылыңдар деу арқылы адамдарды аққа жақ болудан тиіп жатыр, қараға қарсы тұрудан тиіп жатыр, күрес жолынан тиіп жатыр. Ол сабыр қыл деген сөздің мәнін, мағынасын теріс айналдырып халыққа үгіттеп жатыр. Зұлымдыққа көніп үнсіз отырыңдар деп жатыр. Ал пайғамбарлардың өзі зұлымдыққа көнген жоқ, қарсы күресті. Ең соңында ақиқат орнатты. Неге біз зұлымдыққа көнуге тиіспіз? Сол
Жақсы, онда айналайын қарындасым, басқа тағы да толып тұрып айтатын сөзің болса, WhatsApp-ыма қаратып айт. Біз оның бәрін жариялаймыз. Астар лақиқат сендерді сөйлетпеген болса, біз сөйлетеміз. Тіпті егер сендерге тағы қандай да бір қысым болатын болса, біз халықаралық ақпаратқа дабыл қағамыз, халықаралық ұйымдарға дабыл қағамыз. Одан қорықпаңдар ешқашан. Кісі өлтірген жоқсыңдар, пошта тонаған жоқсыңдар. Сендер ақсыңдар. Керісінше сендер қорғалуға тиістісіңдер, құрметтелуге тиістісіңдер. Жақсы айналайын онда. Аман болыңдар. Осының барлығын жариялаймын мен. Тұрыңыз. Жақсы, аман болыңдар. Аман.